Қайырлы кеш көрермен, тікелей эфирде Астана Таймс, студияда мен Әсем Леспек, сурд аудармада Айдана Өтегенова. Бүгін көретіндеріңіз. Алматы облысында 9 жастағы бала көз жұмды. Жылан шаққан жеткіншекті дәрігерлер аман алып қала алмады. Жалпы өңірде олы жәндіктен зардап шеккендер көп. Павлодар облысында кәсіпкерлер жалғалған жерін жаппай қазып жатыр. Тереңдігі 2 метрден асатын шұңқырға мал түсіп өлген. Қардың бәрі еріп кеткеннен кейін шұңқырларды тәбір айналған кезде сүйектерін мен шұңқырларын тауып отырмыз. Жерді қазуға бола ма? Бұл туралы мен Өзгеріс Қонар сұрап білдім. Атырауда тұрғын үй бағдарламасымен баспаналы болғандар кем-кетіктің көп екенін айтып шу шығарды. Ал құрылыс компаниясы міндетін орындамай отыр. Неге? Мәселенің мән-жайын мен Базаргүл Нәдірқызы тарқатып айтамын. Әлеуметтік желіде полицияға қатысты түрлі бейне жазба көп. Кейбіреулер құзырларға әдейі тиісіп арандатады. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев ішкі істер министрлігінің алқа мәжілісінде осылай деді. Мемлекет басшысы мұндай жағдайда ұстамдылық танытып дөрекілікке жол бермеу маңызды екенін айтты. Сонда ғана тәртіп сақшысы мен халық арасында мызғымас байланыс орнайды. Келелі жиында тағы қандай өзекті мәселелер талқыланды? Тақырыпты Аружан Задабек тарқатады. Президенттің сөзінде жан бар. Қазір желіні ашып қалсан, полицейлер туралы видео жарық ете қалады. Халық құзырлыларға құтты бір емтихан алып жатқандай сұрақ жаудырады. Әрине, қызметкер заңға бағынатын адамға құрметпен қарау керек. Ілтипат танытып, сауалына заң тұрғысында жауап беру маңызды. Оны мемлекет басшысы да айтты. Сонда ғана азаматтардың полицияға деген сенімі арта түспек. Адамды азаптауға, қинауға тыйым салынған тергеу тәсілдерін қолдануға мүлдем жол берілмейді. Әрбір тәртіп сақшысы мұны жете түсінуге тиіс. Күнделікті жұмыста осы талаптар сақталса, азаматтардың полицияға деген сенімі артады. Әрине, қоғам тарапынан да құрмет болу керек. Халықтың түсінігінде полиция азаматтарды қорғаушы, қолдаушы, қылмыстың алдын алушы, заңның орындалуын қадағалаушы болуға тиіс. Я, қандай жағдай болмасын, бірінші полиция қызметкерінің көмегіне жүгінетініміз анық. Мойындау керек, арамызда өз құқығын қорғай алмайтын тұрғындар бар. Мәселен, жақында бір туристік компания адамдарды алдап, қажылыққа жіберді. Естіген боларсыз, алаяқтарға алданған халық Сауд Арабияда қамауға алынды. Мұндай жағдай еліміздің беделіне нұқсан келтірері анық. Осындай олқылық қайталанбас үшін азаматтардың құқықтық сауатын арттыру қажет. Қазір көптеген азаматтарымыз алаяқтардың айласына түсіп алдан қалып жатыр. Сондықтан құқық қорғау органдары алаяқтарға қарсы табанды күрес жүргізуге тиіс. Оларға ешқандай жеңілдік жасалмау керек. Себебі алаяқтардың жасаған әрекетінен халық зардап шегуде. Соңғы 2,5 жылда үйдегі зорлық-зомбылықтан зардап шеккен 300 адам көз жұмды. 37 мың тұрғын әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Статистика көңіл көншітпейді. Енді жағдайды түзеу үшін алдын алу шараларын кешенді түрде жүргізу қажет, дейді президент. Бұл жерде учаскелік инспекторлар шешуші рөл атқарады. Уақытылы шаралар қабылданса, отбасылық және тұрмыстық ұрыс керіс кезінде жасалған қылмыстардың көпшілігін алдын алуға болар еді. Яғни біреудің өмірі мен денсаулығын сақтап қалар едік. Мұны тәжірибе көрсетті. Қоғам сіздерден отбасындағы тұрмыстық зорлық-зомбылыққа қарсы тиімді әрі жүйелі әрекет күтеді. Қазір полиция қызметкерлеріне келіп түсетін осындай арыз шағым көп. Бұл құқық қорғау жүйесінің тиісті деңгейде жұмыс істемейтінін көрсетеді. Салдарынан бір мекеменің табалдырығын тоздырып, шындыққа қол жеткізе алмай жүрген жандарды жиі кездестіреміз. Осыны ескерген мемлекет басшысы тәртіп сақшыларына жылдам әрі кәсіби түрде әрекет етуді тапсырды. К сожалению, у нашей молодежи низкий уровень. Бүгінде азаматтарымыз өздерінің заңды құқықтарын, конституциялық бостандықтарын және жеке меншігін қорғау үшін мемлекетке жүгінеді. Олар қиын жағдайға тап болғанда билік өкілдері әділдікті тез арада қайта орнатады, кінәлілерді жауапқа тартады және шығынды өтеуге көмектеседі деп үміттенеді. Сондықтан арыз шағымдарды барынша жылдам әрі кәсіби түрде қарастырып, әрекет ету қажет. Қалай десек те, тәртіп сақшыларының қызметі оңай емес. Қауіп пен қатердің арасында күн-түн демей жұмыс істейді. Сақадай сай болуды талап ететін мамандық иесіне қажыр, қайрат пен төзімділік қажет. Өйткені қиын жағдайға тап болған адам бірінші полициядан көмек сұрайды. Мұның өзі құзырлыларға артылған жауапкершілік жүгі ауыр екенін көрсетеді. Офицерлердің арасында кәсіби білікті, антына адал азаматтар көп. Сондай қызметкерлер
өзгелерге, әсіресе жастарға үлгі өнеге көрсетуде. Осында үздік қызметкерлерді қолдау қажет. Ерлік көрсеткен офицер, сержанттар туралы жұрт білуге тиіс. Бұл біздің тиісті министрліктің және жалпы бұқаралық ақпарат құралдарының міндеті. Өздеріңізге мәлім, мемлекет ішкі істер органдарының жұмысын әрдайым жоғары бағалайды. Жүк ауыр мамандық иелеріне мемлекет тарапынан да қолдау көрсетіліп келеді. Жалақы өсті, тұрғын үй төлемін алатын қызметкерлер көбейді. Қазір олардың саны 38 мыңнан асады. Материалдық техникалық базаны нығайту үшін жыл сайын қомақты қаржы да бөлініп отыр. Бұдан кейін де ішкі істер органдарына қолдау көрсетіле береді. Өйткені қоғам тәртібін сақтайтын азаматтарға қандай да болсын сый лайық. Не дегенмен темірдей тәртіп тұрақтылық пен тыныштықтың кепілі. Аружан Задабек, Астана Таймс. Президент шетелдік көліктерді заңдастыру мәселесіне де тоқталды. Бүгін оның соңғы күні, сондықтан қазір мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталықтарының алды ұзын сонар кезек. Жұрт соңғы мүмкіндікті пайдаланып қалуға тырысып жатыр. Құжат рәсімдеуге келгендердің кезегі бірнеше шақырымға жетеді. Тіпті түннен бері тұрғандар да бар. Я, получается, месяц назад подал заявку через ЕГОВ, думал. Мен бір ай бұрын ЕГОВ арқылы өтініш қалдырдым, бірақ бүгінге тап келіп тұр. Мен кезекті түнгі бірде алдым, әлі тұрмын. Кезегін келетін емес. Легализация проходит хорошо. Заңдастыру жалпы халыққа мүмкіндік беру, мемлекет халыққа көмектесіп жатыр, бірақ сондар соншама адамға қызмет көрсетіп үлгермей жатыр. Шетелдік көліктерді заңдастыру қаңтар айында басталды. Осы 6 ай ішінде елімізге 2022 жылы 1 қыркүйегіне дейін кірген көліктер тіркеуден өтті. 192 мың көлік қазақстандық нөмір алды. Оны 10 мыңы құрастырмалы көлік. Ақтөбе облысында 19 мың көлік тіркелді. Бұдан басқа кешегі соңғы өзгерістерге байланысты уақытша есепке қою жұмыстары жүргізілетін болады. Бұл уақытша есепке қою жұмыстары ол басқа мемлекетте есепте тұрған, тағы да қандай да бір жағдаймен тыйым салынған автокөліктер болатын болса, заңға қарсы емес сол автокөліктер 5 жылға дейін уақытша есепке қою жұмыстары жалғасатын болады. Елімізде соңғы 3 жылда жол көлік оқиғасы 9% өскен, салдарынан 6,5 мың адам қаза тауып, 55 мың адам жарақат алды. Президент Қасым Жомарт Тоқаев ішкі істер министрлігінің алқа мәжілісінде ел аумағына ретсіз әкелінген шетелдік көліктер жолдағы жағдайды ушықтырып жібергенін айтты. Олар тіркеусіз жүрді. Мұндай көліктерді тізгіндеген жүргізушілер жол ережесін өрескел бұзды және көбіне жазасыз қалды. Қазір менің тапсырмам бойынша бұл көліктердің мәселесін құқықтық тұрғыда реттеу үшін заңдастыру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Более того, образовались криминальные схемы ввоза иностранных машин и постановки их на учет с участием сотрудников полиции. Бұдан бөлек шетелдік көліктерді әкелумен және оны есепке қоюмен айналысатын қылмыстық схемалар пайда болды. Оған полиция қызметкерлерінің де қатысы бар. Әділетті әрі құқықтық мемлекетте бүкіл құқық қорғау жүйесінің атына кір келтіретін мұндай заңсыздықтарға жол берілмеуі керек. Айта кетейік, ертеңнен бастап елімізде басқа елдің нөмірін таққан көліктер заңсыз деп танылады. Бірақ ішкі істер министрлігі мұндай темір тұлпар иелеріне ішкі сақтандыру полисі аяқталғанша жүруге рұқсат беріп отыр. Бақыт Рахметова, Нұркен Жалмұхан, Астана Таймс, Ақтөбеден. Бүгін парламент палаталарының бірлескен отырысы өтті. Жарты сағатқа созылған жиыннан кейін депутаттардың жазғы демалысқа шығатыны мәлімделді. Министрлерді сұрақтың астына алатын мәжілістің жаңа құрамы да демалады. Үш ай бұрын мандат алғандар қайда тынығады? Ақбота Базарбай жоспарларын сұрады. Бүгін депутаттарда, министрлерде мәз. Демалысқа қатты асықтыма бірлескен отырыс 25 минутқа ғана созылды. Енді арқаны кенге салып, жаз бойы демалып, күзде бірақ келеді. Каникулда қайда болатындарын сұрадық. Шетелге көп болды бармағалы. Шетелді өзім көп шығып тұрамыз, ол себепті маған міндеттерді шетелге шығаймыз. Оны уақытында көреміз. Журналистердің қаржа жаудыратын сауалына үйренгендер қайда тынығатындарын жасырмай жайып салды. Мәжіліске жаңадан келгендері елде боламыз деп отыр. Шетелге ма? Өй, ондай жоқ менде. Мен ары кетсе ала келуге барам. Жоға бұрын баратын. Бұрын шетелге шамам келетін, қазір депутаттың айлығы оған жетпейді, дейді Ринат Зайтов. Бір айын Абай облысында өткізем деген ол, алдымен отбасын Астанаға көшіріп әкелмек. Ал Дәулет Мұқаевтың өз жұмысына көңілі толмапты. Үш деген баға қойды. Бестік бағамен бағалайтын болсам, өзіме үш деген баға қоямын. Енді ғана келдік қой, жұмыс дегеніміз үш ай, ол кез келген салада үш айда ол менеджер ретінде айтатын болсам, ол нәтижесін көрсететін уақыт емес.
Депутаттар өздеріне ғана емес, заң шығару ісіндегі шенеуніктердің жайбасарлығына, отырыстарға дайындықсыз келетіндеріне реніш білдірді. Тіпті солардың кесірінен кейбір заң жобалары кешігіп қабылданады дейді. Жазғы каникулдан келгенше министрлер кабинеті ширасын деді ме, депутаттар көңілдері толмайтын осындай дүниелерді жіпке тізді. Депутаттық сауалдарға жұмыс әлде, жауап әлде де әлсіз. Үкімет тарапынан сыдырғы бір ақпараттандырылған жауапты ғана біз алып отырамыз. Үкіметтің түсінетін уақыты келді. Депутаттық сауалдардың барлығы ол депутаттың жанайқайы емес, ол халықтың жанайқайы. Өңірдегі көтеріліп жатқан мәселелердің біз жеткізгіміз келеді. Сол себептен депутаттық сауалдарға жауапқа әлі көңіліміз көншімейді. Сессия барысында министрлермен 5 үкімет сағат өткізілді. Депутаттар алдына сән мәрте келсе де, заңды қабылдарда үкімет қорытындыны созып, жіпсіз байлап отырады дейді мәжіліс төрағасы. Депутаттардың түзетулері мен толықтыруларына үкімет қорытындысын қарау мерзімі өте ұзақ. Бұны біз жыл сайын айтамыз. Белгіленген тәртіп бар, бірақ ол тәртіп көп жағдайда сақталмай отыр. Соның салдарынан кейбір заң жобаларының қабылдануы кідіріп отыр. Сондықтан үкіметке қорытындыларды келісу рәсімін қайта қарау керек деп санаймыз. Біз жұмысымызды жаңа бастадық. Алдағы уақытта мемлекеттік органдар депутаттардың бастамаларын қараған кезде ведомстволық мүддемен шектелмеуге тиіс. Үш айдың ішінде парламентте 82 заң жобасы қаралып, соның 25-і қабылданып, 13 заңға президент қол қойды. Бұл ретте электросамокаттар қоғамда үлкен мәселе тудырды. Олардың жүрісін реттеу жөніндегі түзетулер парламентте кең талқыланған еді. Ең бастысы депутаттар қабылданған заң жаяу жүргіншілердің де, самокат жүргізушілердің де қауіпсіздігін қамтамасыз етті. Бұл заң жобасы бойынша көп талқылаулар болды, бірақ біз бұны бір қалыпқа келтірдік. Осы заңның арқасында біз жаңа транспорт түріне бақылауды күшейттік. Бұл самокатпен орын алатын оқиғалардың санын азайтады. Осылайша біз адамдардың әсіресе жаяу жүргіншілердің қауіпсіздігін қамтамасыз етеміз. Депутаттар халықаралық шарттар мен келісімдердің отандық базасын қалыптастыруға да баса мән берді. Парламент 11 халықаралық шарт пен мемлекет аралық келісімді қабылдады. Бүгін 8-ші сайланған парламент депутаттарының бірінші сессиясы мәресіне жетті. Жұмыстары небәрі 100 күнге созылған халық қалаулары қатты шаршай қоймаса да келесі сессияға күш жинап келмек. Үш ай ішінде үш бірлескен отырыс, сенаттың 12, мәжілістің 15 жалпы отырысы өтіпті. Онда 120-дан астам түрлі мәселе қаралды. Енді келесі аптадан бастап депутаттар өңірлерге шығады. Ақбота Базарбай, Бауыржан Жолдыбалин, Астана Таймс. Енді мәслихат депутаттары әкімдердің халықпен кездесуі барысында көтерілген проблемалардың мониторингін жүзеге асыралады. Бұл туралы ұлттық экономика министрі Әлібек Қуантыров айтты. Тіпті әкімдіктердің бюджеттік комиссияларының жұмысына қатысалады. Қажет болған жағдайда жергілікті қазынаны нақтылауға бастама жасау құқығы болмақ. Мәслихат депутаттарының мәртебесі мен дербестігін арттыру үшін мәслихат хатшысының лауазымы мәслихат төрағасы болып қайта құрылды. Тұрақты комиссиялар төрағаларының екі лауазымы енгізілді. Сондай-ақ бюджет қаражаты есебінен мәслихат депутаттарының біліктілігін арттыру көзделген. Барлық өңірден келген мәслихат депутаттары бір-бірімен тәжірибе алмасты. Жергілікті жердегі мәселелерін министрлерге жеткізді. Пікір алмасты, бірлесе шешу жолын талқылады. Бұл форум халық аманатын арқалаған жергілікті депутаттар үшін үлкен алаң болды. Аманат партиясының жаңаруыда мен осылай басталады. Біз көп мына мәслихат депутаттары мен мәжілісмендер көп кездесіп жатқан уақытымыздағы бірінші мәслихат депутаттарының қоятын сұрағы біз үкімет мүшелерімен кездескіміз келеді. Оларға қояр сұрақтарымыз бар, жергілікті мәселелер бар. Біз премьер-министрді, болмаса лауазымды тұлғаларды көбінде көрмейміз. Енді бүгінгі форум әрине одан да ұзақ өткізуге мүмкіндік болатын еді, бірақ біз бүгін әрбір сөйлеген мәслихат депутатының пікірінен үкіметке көп мәселелердің бар екенін жеткізе білдік. Алматы облысы Кеген ауылында 9 жасар баланы жылан шағып қайтыс болды. Жеткіншек ауруханаға өте ауыр халде түскен. Дереу жансақтау бөліміне жатқызылған. Онда өкпенің ісінуі сияқты асқынулар пайда болған. Науқасқа бірден дезинтоксикациялық ем жасалды. Токсиколог мамандармен келсе, екі реттік жылан уына қарсы сарысу егілді. Дәрігерлердің айтуынша, клиникалық хаттамаға сай барлық емдік шара жасалған. Алайда соған қарамастан жеткіншек екі күннен кейін жансақтау бөлімінде көз жұмды. Алматы қаласының
бірінші қалалық балаларға шұғыл медициналық көмек көрсету орталығының токсиколог және реаниматолог дәрігерлері арнайы аудандық ауруханаға келіп, жүргізіп жатқан емдік шараларымен келісілді. Сонымен қатар республикалық деңгейде анестезиолог, реаниматолог және токсиколог дәрігерлермен консилиум өткізілді. Бірақ интенсивті реанимациялық көмектің дер кезінде көрсетілгеніне қарамастан 2023 жылдың 29 маусымында биологиялық өлім тіркелді. Жыл басынан бері Алматы облысында жылан шағудан 11 адам зардап шеккен, ал былтыр жылан шағудан 24 адам медициналық көмекке жүгінді. Жетісу облысы Жаркент қаласында жан түршігерлік жол апаты болды. Toyota Camry жеңіл көлігінің жүргізушісі жол жиегінде тұрған Volvo жүк көлігімен соқтығысқан. Соққы кезінде жанармай багы зақымдалып өрт шыққан. Екі машина да жанып кетті. 37 жастағы Жапон автокөлігінің жүргізушісі қаза болды. Аталған факт бойынша қажетті сараптамаларды тағайындай отырып, Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 345-ші бабының 3-ші бөлімінде көзделген тергеу амалдары басталды. Яғни көлік құралдарын басқаратын адамдардың жол жүрісі немесе көлік құралдарын пайдалану қағидаларын бұзуы абайсызда адам өліміне әкеп соққан іс-әрекеті бойынша. Павлодар облысының Май ауданында кәсіпкерлер жалға алған жерін жаппай қазып жатыр. Осылайша олар аумақты төрт түліктен қорғамақ, салдарынан тереңдігі 2 метрден асатын шұңқырға мал түсіп өліпті. Бұған тұрғындар үзілді кесілді қарсы. Айтуларынша ауылдарда мал бағатын жер қалмаған. Амалы таусылған тұрғындар арнамыздан араша сұрады. Май ауданына қарасты Бош ауылының тұрғындары жылдар бойы жайылымнан тапшылық көріп келеді. Ауыл маңындағы жерлерді әкімдік жеке кәсіпкерлерге беріп жіберген. Салдарынан ауылда мал бағатын жер қалмапты. Соңғы жылдары олар жалға алған жерін қазып, қоршауды әдетке айналдырған. Мал жоғала бастады. Біз малды іздеп, айда мынау шұңқырлардың бәрін аралаймыз, көрмейміз, мына қармен басып қалады екен. Қардың бәрі еріп кеткеннен кейін шұңқырларды тағы бір айналған кезде сүйектерін мына шұңқырлардан тауып отырмыз. Малға жайылым жоқ. Айтқан кезде. Енді мына 500 метр ауылға кеп тіреп тастады. Осы жерде мал жайылып, қой жайылатын жер. Енді ана жақтың бәрін қасып тастаса біз қайда барамыз? Трассаның қасына жақындама дейді. Штраф саламыз дейді. Ал Қаратерек ауылының халқы да төрт түлігін жайырға жер таппай отыр. Тұрғындардың айтуынша жердің бәрін аудандағы ірі инвесторлар алып алған. Олар да жерді жаппай қазып тастапты. Ана бір инвестор келеді, мына бір инвестор келеді. Ана жерден бір жыл болады, мына жерден бір жыл болады. Яғни инвесторлар келіп түгел жерімізді алып, шұңқырларын қазып, ешқандай рұқсат жоқ, жыртат, өздерінде де пайда жоқ, не халыққа пайда жоқ. Ал аудан әкімдігі бұл жерлердің осыдан біраз жыл бұрын жалға берілгенін айтады. Қайтарып алуға негіз жоқ деп отыр. Соңғы жылдары мына Қаратерек маңайынан жер берілген жоқ конкурс арқылы. Ол жер 2017 жылы конкурс арқылы Ақжар өндіріске берілген. Бұл жайылым жер емес, бұл жаңағы суармалы жерге арналған жер. Формал жерге. Жайылым емес ол, шабындықта емес. Аймақтың жер қатынастар басқармасы жерді қазу заңсыз екенін айтады. Қазір осы іске байланысты тексеру бастаған. Жайылымшы жер болсын, егіндік жер болсын, оны қоршауға мал кірмесін, аң кірмесін деп қоршауға болады. Но бірақ тағы жерді қазып, ор қазып, арық қазып, оны қоршауға болмайды. Жер кодексінің 65-ші бабына сәйкес ол бұзушылық болады. Сіз айтқан материал Қаратеректегі сондай жағдай болып жатырды, біз де естідік. Қазір бөлім басшымен мен байланыстым. Материалды олар жер инспекциясына жібердік дейді. Біз анализ жасаймыз. Өз компетенциямыз, өз функциямыз, сол себептен біздің департамент хат жолданды Май ауданына. Әрине, бұл біздің контролімізде, бақылауымызда тұр бұл нәрсе, бұл мәселелер. Енді өз жұмысымызды жүргіздіреміз. Естеріңізге салайық, өткен жылы Баскөл ауылында кәсіпкерлер жерді қазып, ор жасаған болатын. Тексеру жүргізген құзырлы органдар жерді қайтарып алды, бірақ кәсіпкер қазған шұңқырларды жаппай кетіпті. Өзгеріс Қонар, Арман Екеуіп, Астана Таймс, Павлодар. Жарнамасы жылтыр болғанымен кемшілігі көп. Атырауда түрлі тұрғын үй бағдарламасы мен үй алған Бұқараның құрылыс компаниясы басшылығына өкпесі қарағазандай. Әу баста әдемі жарнамадағы уәделерін орындамай, қашқақтап, уақыт созып жүр дейді. Несиеге алған үйдің кем кетігін жөндеп шашадық деген тұрғындармен тілшіміз кездесті.
Нұрсай ақшам аудандағы 7 және 7-ші А көп қабатты үйлерінің алды әлдеқашан ағаш пен көмкеріліп, балалар ойналаңы болуы тиіседі. Алайда тұрғындардың айқайымен былтырғаны әупірімдеп көлік жүретін жол төселген. Одан өзге де кемшілік көп. Жедел саты жиестен шығады. Қазірдің өзінде кәрі желісі тозды. Қыста жылусыз қаламыз ба деген уайым мазалайды көпшілікті. Әлі де автотұрақ оң жақ қанатымызбен сол жақ қанатымызда әлі де автотұрақ жоқ, балалар алаңы жоқ, КНС мәселесі суарнасы әлі бізді қабылдаған жоқ, әкім тарапына біздер бардық, қабылдасын ең тапсырма өтілді, КНС әлінгі шын КСК-ның мойында тұр, әлі суарнасына өтпеген. Біз ескерттік, мені, нанның бәрі ертен жарылып, біздер жылусыз қалуда мүмкін біз. Біз е болмаса ипотеканы төлейміз бе, е болмаса жаңағы мына благоустройство айналысамыз ба, білмей уже басымыз қатып кетті. Осы органдардың бәріне жаздық, құзырлы органдарға. Бір-біріне сілтейді, яғни ол акимат ЖКХ-ға барыңыз дейді, ЖКХ-ға барсақ ол жер жаңағы жекеменшіктің атында дейді. Енді оны бұл жекеменшікке мысалы разрешение бермей ма, мана ГОСТ, СНИП, стандарттар қайда, мана құзырлы органдар тексермей ма. 4 және 9 қабатты үйлерді салған еркін менеджмент компаниясы қос үй тұрған аумақ әлі солардың меншігінде. Тұрғындар кәріз құбырын орталық жүйеге қосуды талап етуде. Компания өкілдері түрлі сылтаумен уақыт өткізіп, кемшілікті жоймай отыр деп өкпелі. Алайда тұрғындармен кездесуге келген компания өкілі жауаптан жалтарып, тұрғындардың сауалына нақты жауап бере алмады. Кәріз құбыр станциясы 2017 жылы салынды, 2 жыл кепілдігімен. Біз бұл 2 жылда тазаладық та, насос істен шыққанда жаңасымен алмастырдық. Әрі қарай пәтер иелері кооперативі жауап береді. Орталық жүйеге қосу өзге мәселелер менің құзырыма жатпайды, сондықтан жауап бере алмаймын. Благоустройство жасалмаған болатын болса, если договорның обязательствосы көзделген болса, бұлар азаматтық кодекске сәйкес, сот тәртібімен шешіледі. Неисполнение договорных обязательств. Енді екінші момент, жобадан ауытқу болатын болса, онда біздің басқармаға кәсіпкерлік кодекс 134-ші бабына сәйкес тұрғындар арыз шағым бере алады. Осындай заң нормалары және талаптары бұзылып отыр деп көрсетіп, дәлелді фактілермен бізге арыз шағым берсе, біз соның негізінде жоспардан тексеру тағайындап қараймыз. Мұндағы 100-ден астам тұрғын жарнамадағы барлық уәде мен міндеттемелерді орындамаса, тиісті органдарға шағымданамыз дейді. Базаргүл Әдірқызы, Нұрбол Мұғалім, Астана, Таймс, Атырау. Батыс Қазақстан облысы Жәнібек ауданындағы 3 ауылдың судан тарыққаны соншалық тұрғындарға тамақ пісірудің өзі оңай болмай тұр. Өйткені осыдан 17 жыл бұрын таза су бағдарламасымен жүргізілген құбырлардың тозығы жеткен. Су айдайтын мұнара бірнеше жерден тесілгендіктен қысым да жоқ. Су сүзетін құрылғылар да ескірген. 2007 жылы бұл нысан сенімгерлік басқаруға жекеменшікке беріліпті, бірақ тұрғындардан жиналатын ақы өзін ақтамайды дейді кәсіпкер. Электр қуатына берешегі көбейді. Деген ол қарызға батып банкрот болғанын айтады. Ал ақша уақытылы төленбесе электр қуаты ажыратылуы мүмкін. Қазірдің өзінде ас су дайындау оңай емес дейді тұрғындар. Күнделікті су мұқтаждық қой біздерде деген. Құдық болса жоқ. Құдық қазса өй жерден ащы су шығады. Тұщы су шықпайды. Башинедан жіберген күні аламыз. Жібермей кейін уақытта қалып қояды. Су көздерде тамақ іше алмаймыз. Тамаққа су жоқ. Аудан әкімдігінің дерегінше желіні жаңартуға 986 миллион теңге керек, бірақ республикалық бюджет бекітілер кезде Жәнібектіктердің жанайқайы ескерілмей қалыпты. Енді тезірек қаржы бөлінбесе 2,5 мыңнан астам ауылдықтың сусыз қалуы мүмкін. Аманат партиясына үміт артқан аудандық мәслихат депутаттары жағдайды түсіндіріп, хат жолдаған. Ауыз су мұнарасын аудандық әкімдіктің балансына берсе, мәселе онымен шешілер еді дейді. Мемлекетке беретін болса, әйтеуір жағдайы мүшкіл болмас еді деп ойлаймыз. Сосын жаңағыдай реконструкциядан өткізіп, екі насос керек болады. Бұл неге деген, сосын жаңағы трубаларын жөндеу керек болады. Фильтрлердің барлығы тозығы жетіп тұр, солардың барлығын қалпына жаңадан қойып беретін болса, керемет болар еді. Ақпарат және қоғамдық даму министрі Дархан Қыдырәлі Астана телеарнасына келді. Ұжымды арнаның 30 жылдығымен құттықтап, ақ тілегін білдірді. Осы уақыт ішінде телеарна айтарлықтай жетістікке жетті. Талай мықты мамандардың тәжірибе алаңы болды. Хабар тарату форматы заман талабына сай өзгеріп, көрерменнің көз айымына айналды. Еліміздің барлық өңірінде тілшілер қосыны бар. Олар жер-жердегі жылт еткен жаңалықты жеткізіп, үздіксіз ақпарат таратып келеді. Арнаның рейтингісі үздік 5
министрліктен түскен емес. Сондай-ақ министр «Сараптаймыз» бағдарламасына сұхбат берді. Апталық сараптамалық бағдарламаның осы маусымдағы соңғы шығарылымын ертең кешкі сағат 20:00-де арнамыздан көре аласыздар. Ұлттық қауіпсіздік комитеті ел ішінде ең құпия, әрі екінің бірі тани бермейтін жасақтың арнайы тапсырмалар мен операцияларды орындайтын сарбаздары бар. Бірақ оның қатарында кімдер қызмет етеді, техникалық мүмкіндігін, қандай жаттығулар жасайтынан хабарсызбыз. Сырға беріктігі соншалық бір-бірінің азан шақырып қойған атында атамайды. Әріптесім Сүндет Оралбеков комитеттің ең құпия элиталы арнайы күштік жасағына барып қайтты. Еліміздің қауіпсіздігін қамтамасыз етуде ұлттық қауіпсіздік комитетінің арнаулы ағызметінің атқаратын рөлі ерекше. Олар міндетін мүлтіксіз атқару үшін отқа да суға да түсуге дайын. Түрлі осындай қиын жаттығулар арқылы олар өздерінің шеберліктерін шыңдайды. Арнаулы ажасағы құпия операцияларға қатысады. Олардың қолданатын қару-жарақтары, жалпы жауынгерлердің саны, олардың есімдері де аталмайды, өйткені барлығы құпия. Бұл жасаққа қабылдану үшін талап жоғары. Жасы 23 пен 29 аралығындағы әскери машықтанған, жоғары білімі бар, физикалық және психологиялық тұрғыда кез келген қиындыққа төтеп бере алатын азаматтар алынады. Арнаулы ажасағындағы жауынгерлер кез келген жағдайға дайын болу керек. Операциялар ұшақта, автокөлікте, далалы аймақтарда, үлкенді кішілі ғимараттарда жүргізілуі мүмкін. Әрине барлығы жоғары деңгейде орындалуы тиіс. Бізге отанды қорғау сеніп тапсырылған. Жауынгерлік тапсырманы орындауға кез келген уақытта әзірміз. Ең күрделі операциялар бізге жүктелгендіктен жауынгерлерімізге физикалық тұрғыдан да, интеллектуалдық тұрғыдан да бір адым алда болған абзал. Өйткені жауынгерлер операция кезінде қателік жасауға болмайды. Оның құны адам өмірі. Құпия жасақтың құрылғанына 31 жылдан асты. Осы уақыт ішінде арнаулы жасақ жауынгерлері көптеген операция өткізді. Ел ішіне террорлық сипаттағы қауіп төндірген қылмыскерлердің көзін жойды. Қандығол қарақшылар мен қаймықпай бетпе-бет келіп жолын бөгеді. Өйткені олар үшін жанынан елдің тыныштығы қымбат. Біздің қызметтің жауынгерлері әрдайым дайын. Қарулары сақадай сай дайын болып тұр керек арнайы операцияларға қатысу үшін. Бұл «Игл Зодиак» деп аталатын әскери техника толығымен броньдалған, кез келген оқ пен гранатаға төтеп бере алады. Салмағы 8,5 килограммды құрайды, сондай-ақ 400 аттың күші бар. Ал жоғары жаққа «НСВ Утес» деп аталатын үлкен калибрлы пулемет орнатылған, сағатына 160 шақырымды оңай еңсеріп жүре алады. Различия, конечно, есть. Кәдімгі көлікпен айырмашылығы көп, техника 8600 килограммды құрайды. Оған бактағы шанар жағармайды экипаж мүшелерін қару-жарақты қосқанда жалпы 10,5 тоннаны құрайды. Сол кезде көлікті тізгіндеу сәл қиындайды, және техниканы жүргізу кезінде мұқият болу керек, себебі көлік өте үлкен. Арыстан табиғатынан қатал, айбында. Өз жақындар мен территориясын өзге аңға бастырмайтын жануар. Еліміздің тыныштығы мен қоғамды ланкестерден қорғау біздің ер жүрек арыстандарға жүктелген. Сүндет Оралбеков, Бағлан Жанғозин, Астана Таймс. Биыл Көкшетау қаласындағы Құлагер ықшам ауданында орналасқан мектеп құрылысы аяқталып пайдалануға беріледі. Білім ошағы 400 орынға шақталған. Құлагер ықшам ауданы Көкшетау мен Красный Яр ауылының дәл ортасында орналасқан. Мұнда халық саны жыл санап өсіп келеді. Бұған дейін ықшам ауданының оқушылары қаламен көрші ауылға қатынап оқыған. Бұрынғы мердігер жосықсыз деп танылды. Арадағы келісім шартты бұздық. Биыл мамыр айында жаңа кәсіпорынмен келісім жасадық. Енді құрылыс күзге дейін аяқталуы тиіс. Оларға міндет қойылды. Бұдан бөлек облыс орталығындағы жолдарды жаңарту жоспарланып отыр. Осы мақсатта қазынадан 3 миллиард теңге қарастырылған. Бас аяғы 30 шақырымнан астам жол жөнделеді. Бұл жобалардың ішінде көпір, застанционный шағын ауданына апаратын көпірді жөндеу жұмыстары, сонымен қатар Құсайынов көшесі бойынша реконструкция жұмысы жоспарлануда. Краснояр ауылына апаратын екі жоба дайындалды. Қазіргі уақытта ол жобалар бойынша мердігер ұйымдармен келісім шарттар жасалды. Қалада жылыту маусымына дайындықта қызу жүріп жатыр. Шаһардағы 3 шақырымнан астам жылу құбыры жаңартылуда. Сондай-ақ 3 жылыту қазандығы жөнделмек. Біздің бір буғазандығымыз енді келесі жұмада дайын болады. Тағы енді екі буғазандығымыз осы біздің 1 қыркүйекке дейін дайындық жасаймыз деп ойымыз бар. Тозығы жеткен жылу қазандықтарын күрделі жөндеуден өткізу маңызды. Былтыр осы уақытта 2,5 миллиард теңге қарастырылса, биыл 5 миллиард теңгеге жуық қаржы бөлінген.
Шілде айының бірінші жексенбісі ұлттық домбыра күні. Осыған орай ертең елімізде түрлі шаралар өтеді. Мән-маңызы терең мереке қарсаңында тілшіміз Дәрбек Бақытбек ұлттық аспаптың тарихына үңіліп домбырашылармен тілдесті. Бәріміз көзбен тек дайын домбыра көреміз. Қалайда ол қалай істілет, қандай ағаш керек. Бүгін сол жұмыспен танысу үшін арнайы шеберханаға келдім. Бірге көрейік. Аға, домбыраны несін жасап жатсыз? Қазір мен домбыраға ою басу үстіндемін. Айбат Кәрібай бала кезінен домбыра жасаумен айналысады. Бұл кәсіп әкеден балаға тарағанына 24 жыл болды. Осы аралықта арнайы тапсырыспен мыңнан аса домбыра құрастырған. Бағасы әртүрлі, миллион теңге тұратындары да бар. Қайыңнан, сосын жаңғақтан, үйеңкіден жерлік, кейбір басқа арша болмаса, өрік ағашы, жеміс ағаштарынан да жақсы келеді, мысалы қатты тығыз болады да. Жаңағы миллион теңгелік домбыралар мысалы, ол дыбыс та бар оның ішінде, өте жоғары деңгейдегі оның көркемдік сұранысы мен материалдық сапасына деген талап. Өзіміздің отандық ағаштармен жасалған. Ал бұл ақтуты Болшыба, оны танымайтын адам кемдегем. Домбыраның қонырын әлемдік деңгейге жеткізіп жүрген өнер иесі. Алғашқыда классикалық домбыра дейміз, классикалық домбырамен ойнап жүрдім. Жалпы электродомбыра негізі мен өмірде осы жаңа творчестволық кезде жаңашылықты қатты жақсы көрем. Жаңа бағытты ойлап тапқан жақсы көрем. Және де осы электродомбыраны қазіргі ұлттық нақыштағы біздің дәстүр бойынша келе жатқан күйлерді осы электродомбыраға салу деген бір идея келді. Сол себептен осы домбыраны жасатқан болатын. Дәстүрлі Жахангер Алданның айтуынша домбыраның шамамен 6000 жылдық тарихы бар. Қасиетті домбыра Жахангердің жансерігі. Бір нақты домбыра осы уақытта шықты деген нақты бір мәлімет жоқ. Бұл бірінші жыр терме айтылу мақсатында шығарылған. Ең бірінші. Одан кейін әрі қарай кейін оны концерт бағдарламалары қосып күй шығарды. 19-шы ғасырда қателеспесем Асқар Тоқмамбет осы домбыраның осы пернесін ұзартып, яғни 19 перне қылып, екі шек қылып, өзгертулер кішкене енгізді. Нағыз қазақ қазақ емес, нағыз қазақ домбыра. Жыл сайын шілденің алғашқы жексенбісінде қазақтың жаны мен рухы болған домбыра қазақ даласын сазға бөлейді. Дәрбек Бақытбек, Алмас Шулубаев, Олег Федоров, Астана Таймс. Екінші шілдеде миллиондаған жан күйердің жүрегін жаулаған Қазақстан барысы турнирінің 12-ші финалы өтеді. Дүбірлі додада 41 палуан бақ сынайды. Барлығы да 100-ден жүйрік, 1000-нан тұлпарлар. Олар өз аймақтарында өткен іріктеу кезеңінде үздік нәтиже көрсетті. Сондай-ақ әскер барысының 2 жүлдегері бар. Жарыстың жүлде қоры 40 миллион теңге. Жауырына жерге тимеген палуан 25 миллион теңгені қанжығасына байлайды. Ал боз кілемдегі бәсекенің әділ өтуін 8 төреші қадағалайды. Халықаралық деңгейге шығу дегеніміз, бізде мысалға біз ұлттық спортымызды насихаттап дәріптеп келе жатырмыз. Мысалы жапондықтардың сумо күресі бар, татарлардың белбеу күресі бар. Біздің ұлттық күресіміз, қазақ күресін біз ең басты мақсат олимпиада бағдарламасына кіргіздіру. Бізге берілген уақыт осымен тәмәм. Арғалай жаңалықтарымыздың орыс тіліндегі нұсқасын көріңіздер. Аман сау болайық.